Осы Елбасы қорында алғаш рет алтын тобылғы жүлдесі жарияланғанда, бірінші жылы драматургия бөлімі бойынша жүлдені мен алдым. Бұл драматургия өте қиын жанр, драматургия қалам тартатын жастар өте аз, бір жақтан мотивация беру де қиын. Бұл жүлде мен қатар және менен кейінгі драматургтарға өте жақсы қолдау болды. Бір жақтан драматургияға жүлде тағайындалғаны, біздің жүлде алған пьесаларымыздың республикалық театрларда сахналануы бір жақсы тенденция болды. Сол үшін бұл алтын тобылғы жүлдесі басқа жанрлардан бөлек осы драматургияға ерекше бір назар аударды деп есептеймін. Мен алтын тобылғы жүлдесін алғаннан кейін президент Елбасы қорының Алматыдағы филиалында мәдениет пен өнер бойынша кеңес мүшесіне шақырылдым. Әрине, бұл қор жастардың көптеген жобаларын, шығармашылығын қолдауда өте керемет көмекші, бір қолдаушы ретінде атап өтуге болады. Себебі бір шығармашыл жастар үшін алғашқы қадам деген ерекше маңызды. Біреулер қаржылар жағынан, біреулер бір түсінетін ортаны іздеу жағынан ылғи да кедергі ұшырап жатады. Ал бұл қор жастарды осы тұрғыдан үнемі демеп қолдап келе жатыр. Сондықтан бұл өте керек, қордың жасап жатқан жобалары өте керек деп есептеймін.